Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев күні кеше макарон өнімдерін өндіретін тамак фабрикасы және құрғақ құрылыс қоспаларын шығаратын Жамбыл Гипс акционерлік қоғам кәсіпорынның жұмыс барысымен танысты. Өндіріс ошағының ілкімді істерімен бірқатар проблемаларын көтерді. Аймақ башысы алдымен етке арналған қамыр шығаратын арзу зауытына ат басын бұрды. Бүгінде кәсіпорының өрісі кеңейіп, екі ауысымда 50 адам еңбек етуде. Гүлмира Қоңқашева өңір башысына технологиялық жұмыстарды таныстырды. Орау цехындағы қызметкерлер қораптарға дайын өнімдерді өлшеп салуда. Жоспарда жоғары сұрыпты ұннан лағман қамырларын өндіретін жаңа цех ашу. Қазіргі таңда автоматтандырылған желі іске қосылуда. Өнім 250 және 500 граммдық қораптарға оралады. Бердібек Сапарбаев кәсіпкерлік және индустриялық инновациялық даму басқармасының басшысы Аспандияр Сесебаевқа кемінде 90-ына бір рет өндірістік кәсіпорындарды аралап қалыптасқан жағдайды мұқият зерделеп туындаған проблемаларды шешуге жәрдемдесуді тапсырды. Айта кетейік, жақында Жамбыл Гипс акционерлік қоғамы кәсіпорнына француздық Сен-Гобен компаниясы иелік еткен болатын. Енді өндіріс ошағына жүйелі түрде инвестиция салынуда. Директор Андрей Проченконың айтуынша, гипсокартон шығару желісін жаңғыртуға шамамен 1 миллион евро салынған. Құрғақ құрылыс қоспаларын шығару желісі 500 мың евро қаржылай қолдауға ие болған. Жетекші еуропалық өндірушілерден заманауи ұнтақтау жабдықтары, неміс жүк тиегіштері мен алдыңғы тиегіштері сатып алынған. Бүгінгі таңда кәсіпорында 140 адам еңбек етеді. Өндірістің кеңейгенін ескере отырып, олар біртіндеп тәулік бойы жұмыс істеу режиміне көшуді жоспарлап отыр. Парижде біздің зауытқа үлкен үміт артады. Қомақты инвестициялау және сауатты басқару арқылы кәсіпорын Еуропадағы үздік ондыққа кіре алады деп санайды. Зауыт басшысы Ресей және Қырғызстаннан келген тұтынушыларға дайын өнімді жөнелту үшін кәсіпорын аумағына дейін 2 шақырым темір жол салу мәселесі бойынша көмек сұрады. Бұдан бөлек гипс өндірушілері 300 мың текше метр құрылыс қоқыстарынан арылуы тиіс. Біз үшін кәсіпорындардың жұмыс істеп кенеуі маңызды. Өз қызметкерлерінің жалақысын уақытында төлеп, әлеуметтік міндеттемелерін уақытында орындауы да негізгі мәселенің бірі. Облыс билігі өндірісті қарқынды дамытуға барынша қолдау көрсетеді. Жамбыл Гипс акционерлік қоғамы болашаққа нық сеніммен қарайды. Ағымдағы жылы мұнда құрғақ құрылыс қоспалары өндірісінің көлемін 140 мың тоннаға, гипсокардон өндірісін 4 миллион шаршы метрге дейін жеткізу көзделіп отыр. Ардана Жарылқасын, Жасұлан Құрманғазыұлы, 77 News.